8-мен 13-ші қыркүйек аралығында Астанада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары өтеді. Осы аптада президент Қасым Жомарт Тоқаев ойындарға дайындық барысымен танысып, нысандарды аралап көріп қайтты. Жалпы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына әлемнің 89 елінен 2800 қатысушы мен ресми делегация мүшелері келеді. Сайыстың 21 түрінен 97 медаль сарапқа салынады. Негізгі жарыстар Астана Арена стадионы, Қазанат ипподромы, Алау мұз сарайы, Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайы, Думан қонақ үй спорт кешенінде өтеді. Ал жамбы ату мен теңге ілуге арнайы алаң жасақталған. Осы күндері елордаға 100 мыңға жуық турист келуі мүмкін деп жоспарланған. Осыған орай 20-дан астам қонақ үйдің туристер жиі баратын орындардың дайындығы пысықталып, қала көшелерін безендіру жұмыстары қарқынды түрде жүріп жатыр. Ойындардың ашылу салтанаты 8-ші қыркүйек күні Астана Арена стадионында өтеді. Оған билеттер құны 15 мыңнан 50 мың теңге аралығында сатылып жатыр. Жалпы жарыстардың орташа билет құны 3600 теңге. Мәселен, жамбы ату, теңге ілу, аударыспақ, құсбегілік сияқты спорт түрлері бойынша жарыстарға билет құны 1000 теңгеден басталады. Ең қымбаты көкпар, көкбөрі және бәйге бойынша тартысты жарыстардың билеттері 15 мың теңгеге дейін жетпек. Айтпақшы, кей азаматтарға әртүрлі жеңілдіктер қарастырылған. Мектеп оқушылары мен зейнеткерлер үшін 50% жеңілдік болса, 5 жасқа дейінгі балалар, 1-ші және 2-ші топтағы мүгедектігі бар жандар билеттерді тегін ала алады. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарында жануарлардың қатысуымен өтетін спорт түрлері бар екені белгілі. Соған байланысты жанкүйерлерді спортшылар Қазақстанға өз аттарын әкеле ме деген сұрақ мазалаған. Көрші Ресей, Өзбекстан және Қырғызстан спортшылары өз аттарымен келеді екен, яғни көрші елдің спортшылары аттарын арнайы көлікке салып, ел шекарасын өтеді. Қалған шетелдік спортшыларға Қазақстан еліміздегі үздік аттарды ұсынады. Бүгінде ұйымдастырушылар спортшыларды күтіп алудан бастап, шығарып салуға дейінгі әзірлікті мықтап қолға алған. Меймандарға 5 түрлі ас мәзір ұсынылып отыр. Олардың қатарында қазақ, шығыс, еуропалық, жерорта теңізі және вегетариандарға арналған арнайы ас мәзірі бар. Айтпақшы, әр дастарханда қазақтың ұлттық тағамдары болатынын атап өткен жөн. Осылайша шетелдік қонақтарға қазақтың ұлттық ас мәзірі дәріптелмек.